барлық адам санасына байланысты, бірінші алған тәрбиесіне, екінші біліміне байланысты деп ойлаймыз. Осыдан негізі әртүрлі құндылықтар пайда болады. Оның ішінде діни құндылықтар, адами құндылықтар да осыдан шығады. Енді біздің жұмысымыз жалпы насихатта жұмыстар халықтың діни сауаттылығын арттыруға лекциялар, іс-шаралар ұйымдастыру болып табады. Яғни мақсатты топтармен оның ішіне жаңа біздің мектеп оқушыларымыз, колледж, яғни жоғары оқу орындары, яғни студенттер, білім алушылар және жергілікті тұрғындар кіреді. Бізде көпшілігі сұрайтын мәселе бұл уағызшылар. Яғни қандай уағыздар тыңдауға болады, қандай уағыздар тыңдауға болмайды. Және де интернет беттеріндегі діни материалдарға қалай қоршау салуға болады. Неге олар азаймай жатыр? Неге тыйым салынса да қайта шыға береді? Діни мәселе бұл күнделікті жаңарып отырады, яғни бір сайтты бұғаттасаңыз, ертеңіне яғни екінші немесе одан да көп сайт шығады. Біздің халықтың білесіз тарихы тереңге жайылған, біздің негізгі басты фишкамыз бұл ұлттық құндылықтарымыз болып табады. Құранда да Алла тағала айтқан ғой, біз сіздерді әртүрлі ұлт пен ұлыстарға бөліп жараттық дейді. Яғни әрқайсысын ерекше етіп бөліп жаратқандықтан ол ұлттар өздерінің ұлттық құндылықтарын сақтап қалу керек деп ойлаймын. Міне, осы арқылы ғана біз халқымызды, елімізді, бейбітшілігімізді сақтап қала аламыз.